Халықтың несие берешегі артқан қазақстандықтардың банктер алдындағы қарызы 7 триллион 360 миллиард теңгеге жетіпті. Мұндай деректерді бүгін үкімет отырысында ұлттық банк төрағасы Ерболат Досаев мәлімдеді. Олардың құрамында нұрсылық қарыздар 4,3 триллион теңгеге дейін, және 3,2%-ке ипотекалық қарыздар мемлекеттік бағдарламаға іске асыру есебінен 2,3 триллион теңгеге 27,8%-ке өсті. Жалпы ел экономикасындағы несие көлемі былтыр 5,6%-ға өсіп, 14 триллион 650 миллиард теңгеге жеткен. Оған ұзақ мерзімді несие көлемінің артуы себеп болыпты. Қысқа мерзімді несие көлемі де 3%-ға артқан. Есесіне ел азаматтарының банктердегі депозиті де біраз ұлғайған. Оған әсіресе теңгемен ақша сақтайтындар қатарының көбеюі себеп болған. Өткен жылы банктегі ақшасын теңгемен сақтайтындар 23%-ға артса, шетел валютасымен сақтайтындар 5%-ға ғана артқан. Соның нәтижесінде доллар күйіндегі депозиттер шамамен 40%-ға қысқарған.